Өткен жылы қоршаған орта және су ресурстары министрлігінде 3,5 миллиард теңге игерілмеген. Бұл туралы бүгін мәжіліс депутаттарына ведомство басшысы Нұрлан Қапаровтың өзі мәлімдеді. Министр мұны қаржыны игеру жұмыстарының дұрыс жүргізілмегендігімен деп түсіндірді. Оның айтуынша, бұл қаражат сумен қамтамасыз ету және гидротехникалық құрылыстарды қайта құруға бөлінген. Біз су ресурстарын басқару бойынша мемлекеттік бағдарлама әзірлеп, осы сектордағы басқару жүйесін өзгерту туралы шешім қабылдадық. Су ресурстары департаментін құрдық. Сондықтан бұл қызметпен бірінші кезекте министрлік айналысады. Бақылау инспекциялық міндеттер су ресурстар комитетіне жүктелді. Ал шаруашылық қызметпен су шаруашылығы құрылымы айналысады. Осы реформалардан кейін қаржының игерілмеуі сынды қателіктерді қайталамаймыз деп үміттенемін. Мәжіліс депутаттары үкімет пен республикалық бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитетінің 2013 жылғы есептерін тыңдады. Премьер-министрдің орынбасары қаржы министрі Бақыт Сұлтанов бюджеттің игерілуін баяндады. Жалпы былтыр 656 бюджеттік бағдарламаны орындау үшін 5,7 триллион теңге жұмсалған. Бұл жылдық жоспардың 99,3% ғана. Бюджеттік бағдарламаларды орындайтын 39 құзырлы органның 27-сі бөлінген ақшаны 100% игере алмаған. Бұл тізімнің көшін қоршаған ортаны қорғау, төтенше жағдайлар және қаржы министрлігі бастап тұр. Сондай қаржы министрі баяндамасында квазимемлекеттік сектор бюджет қаржысын жұмсауына бақылау күшейетіндігін айтты. Өйткені осы сектордан депозиттерге қаражат орналастыру үнемі қиындық туғызып келді. Квазимемлекеттік сектор бюджет қаражатын пайдалану бөлігінде қаржылық бақылау тарапынан бақылаумен қамтылды. Осылайша тексерулер нәтижелері бойынша 2013 жылы 79 лауазымды тұлғаға қатысты 9 миллион теңге сомаға әкімшілік айыппұлдар салынды.